жылдары көп қозғалып жүрген қоғамдық мәселелердің бірі дін мен дәстүр мәселесі. Ғасырлар бойы ата-бабаларымыз дәстүр мен дінді қатар ұстап келгенін жақсы білеміз. Алайда соңғы уақытта қазақтың салт дәстүрлерін шариғатқа қарсы дейтіндер шықты. Олар тек Құранмен ғана жүруіміз керек дегенді алға тартуда. Қарапайым тұрғындар бұл пікірмен қаншалықты келіседі, өздерінен сұрап білдік. Соңында сарапшы пікірін назарларыңызға ұсынамыз. Қарсы қоюға да, және де онан сырт қоюға да болмайды негізі. Өйткені салт дәстүр ол ертеден келе жатқан дәстүр, жаңағы арнайы бір қандай да түсінік деп айтуға болады. Иә? Шариғат деген нәрсе ол кәдімгі келген діннің келуімен байланысты нәрсе. Сондықтан үйтіп бір-біріне қарсы қоюға да, бір-біріне шарт қоюға да болмайды деп есептеймін. Енді негізі бұрынғы дін қазаққа басқаша болды ғой. Қазір өмірде расында дін енді қазір неге қарай, не үшін Арабияға қарай көбірек нетіп жатыр. Негізі оған келіспеймін. Негізі бұрынғы қазаққа өзі бізді қазақтың діні дегенде өзі жеңіл жолы болған, сол жеңіл жағы діннің мұсылман діні. Сол дұрыс, баяғысынан дұрыс деп ойлаймын негізі. Қазақтың салт дәстүрі шариғатқа қарсы емес, барлығы бір-біріне сәйкес келеді. Енді басқа ағымдағыларға ол қарсы деп айтатын. Менің ойымша солай, негізі қарсы емес. Қарсы емес, конечно. Дәстүріміз қалу керек. Өзіміздің қазақтың дәстүрі қалу керек. Бәрі жақсы болу керек. Жастарға бәрі бірдей болу керек қой. Дәстүр де, дін де бәрі жақсы болу керек. Бәрі бірдей болу керек. Мен өзім қарсымын. Қалай қарсы? Сонда дәстүр исламмен не ма, бірікпей ма? Білмеймін. Маған ұнамайды олардың салты. Исламның ба? Біздің қазақтың салт дәстүрі ұнайды. Әркімнің өзінің таңдауы болу керек. Кім дәстүр ұстанғысы келсе, дәстүр ұстансын, дін ұстанғысы келсе, дін ұстансын. Ешкімге бөгет жасамау керек деп ойлаймын. Мысалы үшін мен дәстүр ұстансам, мен дін ұстайтын адамды құрметтеуім керекпін. Егер ол мені құрметтеу керек, солай? Ол ешкімнің өміріне араласпау керек деп ойлаймын. Дін бар жерде дәстүр, дәстүр бар жерде дін де бар деп айтуға болады. Дін мен дәстүрдің қоғамдағы алатын орны жоғары. Ұлттық құндылықтар дұрыс қалыптасу үшін де атқарар маңызы да өте зор. Дін адамдық ізгі қасиеттерімізді асқақтаса, салт дәстүр ұлт болып қалыптасуымыз үшін қажет. Дәстүр ұлтты рухани жандандырып, оның ішкі және сыртқы келбетін өрнектеп көрсетіп тұратын сипаттар. Алла тағала Құран кәрімде кешірімді бол, ғұрыпқа жақсылыққа бұйыр және надандардан жырақ бол деп әмір етеді. Ғұрып дегеніміз бір қоғамда қалыптасқан жағымды әрі қайырлы іс. Демек, Алла тағала жоғарыдағы айтылған аяттарда қоғамда жағымды жағдайларды қалыптастырып, оларды негізге алуға әмір етіп тұр. Ислам ғұламаларының бірі Имам Ибн Абидин ислам шариғатында әл-ғұрф, яғни ғұрып, және әл-ада, әдет деп аталатын адамдар арасында қалыптасқан салт пен дәстүрді айқындайтын үкімдер бар деген. Алдана халқымыз дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деген керемет нақыл бар. Бүгінгі таңдағы басты мәселе халықтың асыл қазынасын қабылдап, рухани байлығынан сусындау, салт дәстүрін, тілін, діні мен ділін жетік меңгеру қажет деп білеміз.